Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен. Көк қасқа тайымды да қыстадым. Бүгін енді қызға көп болды. Приключениясы, о, шошып тұрған. Мына приключениясы өте көп болды. Ол арада мынау шешіліп кетті. Бұны бір 2 километр жерден барып айдап келдім қайтып. Мына Байторова шешіліп кетті ғой. Енді қазір уақытша мынау мына жерде тұр. Қара байырмен. Ана көк қасқа мына іште. Әлі қандай мына. Ойбай. Асау. Көздерім бар. Бұны да әрең дегенде алып келдік қой. Қорадан бері қарай. Қамаған жерден. Қамап, ұстап. Мінекей. Осындай болып отыр. Құдай қаласа бұның жалынын кесіп, құйрығын да қысқартып, сәл жуас болған кезінде бір екі рет анда щеткамен қасып неғысам, содан кейін үйреніп қалар бұл да. Құдай қаласа қолға, иә, жетекке үйретемін да, сөйтіп жайлап осылай. Әзірше осы міне жабайы болып тұр. Бірінші рет басына ноқта салынды. Мінекей, бағана тартылып тұрады, қазір уже тартылмай қалыпты. Артқа қарай артылып тұрған. Ай, сен де мені әуре қылдың ғой, иә? Байторы. Қолымнан жұлынып кетіп, осыны барып, Байторына апарып, мынаны ана қораға, тас қорадан ана жақтан қамаған жақтан алып келеміз деп отырмын ғой. Сөйтсем бұл ана арабский скакундар сияқты құйрығын көтеріп алып, ары жүгіріп, бері жүгіріп, құтырып, енді жемде тұрғаннан кейін неғып тұрған. Сөйтті де ана ақ төсімнен қасыма келіп неғып еді, шошыды да жұлқынып қолымнан шығып кетті. Сөйтті де кетті ғой, короче. Мен сөйтіп оны да қуалап келдім барып. А? Ай, красавица мен. Қарабайыр, қарабайыр кел. Кел аға, кел аға, қарабайыр. Кел. Кел аға. Кел, кел, кел. Кел, көзіңді сипап қояйын, қарабайыр кел. Ой, ой, алтыным мен. Керемет мен. Тістейді бұл. Бұл тістеп қояды, әне. Тістейді ол қолымды. Қарабайыр. Жан, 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 жан. Кекілігін қара. Кекілігі қара күшті. Қарабайыр мен. Ой, жан. Алтыным. Аяқтарын ағы бар кішкене, төртеуінде де. Осылай. Пока осылай. Қойларым өрісте жүр. Сол жаққа барайын. Құрметті көрермен, осылай 3 тайым орнына тұрды. Көңілім орнына түсті дегендей. Бізде жайлап саламатсыздар ма кісілер дей ма? Бізде дала жылы десем сондай суық екен, қар жауып жатыр деп қойсаң ғой. Міне осылай. Сау болыңыздар. Құдай қаласа келесі видеода кездескенше дегендей. Иншалла.